Тартымды және сенімді инвестициялық құралдар. Ұлттық банкте инвестициялаудың баламалы құралдары туралы айтылды. Бүгінгі күні алтын мен күмісті сатып алу бәсекеге қабілетті пайда келеді. Толығырақ тілшілер қатысын. Қазіргі тұрақсыз геосаяси жағдайда қолма-қол шетел валютасына сұраныс артқаны байқалады. Қазақстан Ұлттық банкі жинақты тартымды әрі сенімді инвестициялық құралдар Қазақстан Ұлттық банкінің алтын мен күмістен жасалған инвестициялық монеталарын және тазартылған алтын құймаларын пайдалана отырып сақтауды ұсынады. Қазақстан Ұлттық банкінің алтын мен күмістен жасалған инвестициялық монеталары мен тазартылған алтынның өлшеуіш құймалары инвестициялаудың тиімді құралы болып табылады, деді Қазақстан Республикасының Ұлттық банкі. Республикалық мемлекеттік мекемесі Қарағанды филиалының қолма-қол ақшамен және кассалық операциялармен жұмыс жөніндегі бөлімінің басшысы. Процестің өзі бұл инвестициялаудың қарапайым тәсілі, ол сонымен бірге бәсекеге қабілетті кірісті қамтамасыз етеді. Алтын мен күмісті инвестициялау үшін жекелеген салаларда терең білім мен тәуекелдерді кешенді бағалау талап етілмейді. Алтын мен күміске салынған қаржы инвестицияны инфляция мен валюталық тәуекелден сақтап қана қоймайды. Сонымен қатар бәсекеге қабілетті кірісте де қамтамасыз ете алады. Қазақстан Ұлттық банкінің инвестициялық құралдарындағы артықшылықтарының бірі оның нарықтағы өтімділігі. Ол өлшемелі қоймалар мен инвестициялық монеталарды кері сатып алуға өткізу мүмкіндігімен қамтамасыз етіледі. Егер алтын құймалар зақымданбаған тұтас қаптамамен кері сатып алуға өткізілсе, алтын құйманың иесі олар үшін өткізген күні төлем алады. Қазақстан Ұлттық банкінің өлшемелі құймалары мен инвестициялық монеталарды сату бойынша алынатын қосылған құн салығынан босатылған. Бұл да сатып алушыларға үлкен артықшылық береді. Алтын мен күміс құнының теңгедегі динамикасынан көрініп тұрғандай, Қазақстан Ұлттық банкінің өлшемелі алтын құймалары мен инвестициялық монеталарына инвестиция салу ұзақ мерзімді перспективада жоғары табысты көрсетеді. 2000 жылдан 2022 жылға дейінгі аралықта алтын бағасының орташа жылдық өсу қарқыны 18% болса, күміс бағасы үшін бұл көрсеткіш 15.1%. Жақын арада инвестициялық монеталарға Қазақстан Ұлттық банкінің интернет дүкені арқылы алдын ала брондауды іске қосу жоспарланып отыр. Алдын ала тапсырыс берген кезде сатып алушылар Қазақстан Ұлттық банкінің филиалын көрсете алады. Олар монеталарды өздеріне ыңғайлы уақытта ала алады. Инвестиция құралдарының алу жолдары ол алтын барыс алтын монеталары және күміс барыс күміс монеталарын түрлері бар. Оларды сіздер Қазақстан Ұлттық банкінің филиалдарына сатып алуға мүмкіндіктерің бар. Тағы алтын құймалары. Алтын құймаларды екінші деңгейдегі банктер Халық банкі, Еуразиялық банк, Жусан банк, Центркредит банкілері және сондай ақ жекеленген банктік емес айырбастау пункттерден сатып алуға болады. Жандос Бақытұлы, Арман Қазыбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Зайц, 5-арна.